Бұның мақсаты әрбір мектептерде жүйелі түрде оқушыларға санасына ұрлықтың түбі қорлық болатындығын. Ертең олар да бәлкім орталарында болашақ министр, болашақ әкім, болашақ мемлекет қызметшілер жүрген шығар. Тіпті ол мемлекет қызметші болмаған өзінде де ертең кез келген мәселесін пара арқылы шешпей адалдықпен таза болуы үшін біздер қазірден бастап олардың санасына сіңіру жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті бастаған 113 жоғарғы оқу орындарында да Қазақстан бойынша осындай тәрбие жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни болашақта осының жемісін көреміз деген ойдамыз. Ерде көп болып мандыққа, соның ішінде осы қоғамның дертін айналып отырған алдағы уақытта осы оқуларыңызда табыс тілеймін. Сондықтан да қашан да біздің көз алдымызда, бізден кейінгі ұрпақтардың да мен жеңістеріне қуанып жүре беріңіздер деп тілек білдіремін. Бүгінгі осындай шара болып біріншіден сіздерді құттықтағым келеді. Бүгінгі таңда ана мектеп директоры өзі бүгінгі таңда біздер өзіміздің болашағымызды осы балабақша болсын. Құрметті оқушылар, сіздерден сіздерге деген адам басталады. Білімді алу үшін біз оқуымыз керек. Білімді емес, бағаны алатын болсақ онда одан білім болмайды. Ал мектепте өздеріңізді бағасыздар, отбасыларыңызды бағасыздар және де мемлекетіміз артамыз. Осы бастан сіздер әділдікке, адалдыққа рахмет. Тәжірибесін алу үшін сізді қызықтыратын сұрақтарды қоюды құрметті қатысушылар және оқушылар араларыңызда сұрақ қойларыңыз. Өзің қалай білесің жемқорлық деген не? Адал ұлтының мүшесісің ғой. Өзің айтшы. Менің пікірім ол адал болу. Жемқорлық деген жақсы таппамайды. Сондықтан адал мана сіз айтып отырғандай жақсы. Сондықтан жемқорлық ол жақсы таппамайды. Бір мәселені шешу үшін